Негізінен бұл ойын алаңы осы жақында ғана ашылған, сол себепті іші тап таза, барлық жер ешқандай шаңсыз, тап таза болды. Біз барған кезде сол тазалығы бізге өте қатты ұнады және бағасы да біз үшін тиімді болды, себебі безлимит, яғни шексіз ойнау ойын түрі бар жоғы 2000 теңге. Бұл 2000 теңгеге осы ойын алаңындағы барлық ойынның түрі кіреді және сағат түнгі 11-ге дейін барлық ойынмен қалағаныңызша ойнай аласыздар. София негізінен секіргенді өте қатты жақсы көреді, сол себепті София батутта көбірек ойнады. Ал маған ең ерекше көрінгені ішінде песок, яғни осындай құм бар екені. Басқа ойын алаңдарынан ондайды көрмегеннен кейін мен осы жақтан көріп қуандым, себебі осындай құммен ойнаған бала ертерек дамиды. Ал енді құмнан бөлек маған осы ойын алаңының жарықтығы, яғни освещение сі өте қатты